Камал Смайылов 1932 жылы 24 сәуірде Қарағанды облысы Ұлытау ауданы Сарлық ауылында дүниеге келген. Қызметтік жолын Лениншіл жас газетінде бастады. Сонымен қатар кино өндірістің дамуына да өлшеусіз үлес қосты. Ол мемлекеттік телерадио комитетінің төрағасы бола жүріп, қазақ тіліндегі хабарлардың санын да сапасын да арттыруға баса мән берді. Мәселен, Қымызхана, Тамаша, Алтыбақан, Айтыс сияқты төл құндылықтарымызды дәріптейтін жобалар сол тұста эфирге шыққан. Мына ошақтың ұшпыты тәрізді, мынау телеарнада, кинода, журналистикада қатар кәдімгі ұлан ғайри еңбек істеген адам. Бұл өзі Алланың берген, Тәңірден берген талант өз алдына, бұл керемет үлкен білімнің иесі болды. Үлкен энциклопедиялық білімнің анауына. Тұлғаның 90 жылдығына орай Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында халықаралық ғылыми практикалық конференция өтті. Кино залға есімі берілді. Сурет көрмесі де ұйымдастырылды. Сондай-ақ фильм «Осылай туады» және «Қазақ киносының тарихы» атты өзінің екі кітабы қайта басылып шықты. Осы шаралардың дәл өнер академиясында өтуі тегін емес. Өйткені Камал Сейтжанұлының бастамасымен 1997 жылы осы оқу орнында телевизия кафедрасы ашылды. Айта кетейік, Камал Смайыловтың 90 жылдығына орай Қазақстан ұлттық телерадио корпорациясымен бірлесе жас тілшілер арасында жалын телевизиялық жастар байқауда өткен болатын. Кешегіс социализм дәуірі менен бүгінгі басқа дәуірдің арасында ерекше тұлға боп қалыптасқан осы Камал Сейтжанов шыға келді. Өйткені ол кісінің көруі, ол кісінің еңбегі кәдімгі анау қылышынан қан тамып тұрған советтік заманның өзінде жаңағыдай дүние жасауы, яғни уақытысынан ерте туғандығын бар. Ол Қазақстан кинематографиясының алтын қазынасына айналған Қыз Жібек, Атаманның ақыры туындыларын түсіруге бірден бір себепкер. Камал Смайылов Қазақ фильм киностудиясын басқарған тұста Көксерек, Тақиялы періште сынды көркем фильмдер түсіріліп, тұңғыш қазақ мультфильмі жарыққа шықты. Сөйткені ол кісінің еңбегі өте зор, жаңағыда біраз айттылды ғой, біраз үлкен кісілер айтты, ол кісімен жұмыс істеген әріптестері айтты. Енді бұл жерде өткізуіміздің бар жаңағы ойымыз, біздің Камал аға сияқты үлкен тұлғалар болған, соны мына студенттерге жеткізу үшін, және студенттер тәлім тәрбие алу үшін күшімізді салып жатырмыз. Қазақ руханиятына өлшеусіз үлес қосқан Камал Смайыловтың шығармашылық өмірі бүгінгі ұрпаққа зор үлгі өнеге болып қала бермек. Халықтың өресін әлемдік дүниеге жеткізетін тек рухани байлығы, мәдениеті.